молодец, ай, красавчик. Угу. Аспи, аспи. Ол 40 жасында өзінің бала күнгі арманын орындап циркке келген адам. Ол менің ерекше кейіпкерлерімнің бірі Жанат Қалметова. Ол кісінің тағы да бір аты бар. Ол сәл кейінге қала тұрсын, ал біз қазір Жанат ханымның ең алғаш осы манежге шыққан отты шоуын назарларыңызға ұсынамыз. Ең қауіпті трюктердің бірі, бірақ соған қарамастан Жанат Қалметова ең алғаш манежге дәл осы трюкті орындап шықты. Цирк деген тәуекел талап ететін өнер. Ең бірінші батылдық керек. Әрине, оның сыртында спорттық дайындық, дененің шымырлығы, ептілік бәрі қосылады. Бірақ ең бірінші жүрегінің түгі бар адамдар ғана осы цирктің манежінде өнер көрсете алады деп ойлаймын. Ол манеж әлі бітпеген ғой, жан-жағы қоршалған. Тек қана манеж қоршалған, ортасына тұрып алып, отты айналдырған кезде анау гу-гу етеді төбемде жаңағы екі доп. Ол керосинді қатты батырып қойған екенбіз тағы. Сөйтіп ананы жіберсең, отты кетеді. Оның іші темір, ана темір елі біреудің басын жарады, елі бір жерді күйдіреді. Сонымен ананы жібермейсің, тас болып қатып қағансың. Сөйтіп еще тағы шпагатқа отырамын ол отпен. Асбестовый жіппен тоқимыз. Жаңағы жіп жанып кетпеу керек қой, оның да несі бар. Ол асбестовый жіпті керосинге батырып қояды. Сонда ертең программа болады, бүгін түнде сағат 12-ге дейін біз жаңағы тоқып бітірдік. Өзім қобалжып жатырмын, өйткені шатасып кетіп жатырмыз. Тоқып жартысына дейін келеміз да допты. Шатасып кетеміз жіп. Оны бүйтіп орап-орап қоясың, айналдырып жатқанда шешіліп кетеді, от шашырап кетеді. Ең алғашқы шығуым манежге. Тура отты жаққан кезде шығамын, қазір бір минуттан кейін, екі минуттан кейін шығамыз деп жатқан кезде менің костюмім артында түймесі үзіліп кетеді ғой. Енді айттым деймін ғой, болды, кетті ана фаер-шоудың балдары манежге, кетті, шығып кетті. Төртінші болып мен шығуым керек. Енді не істеймін, енді не істеймін, қасымдағы әріптесім швеяға жүгірсек, ол программа жаңа программа ғой, швея жүгіріп программа көруге кетіп қалған ғой. Таппаймыз, табырақтап қайтып келдім. Бізде жұмыс жасайтын бір әріптесім соның қызы әкеңізімен байлап берейін деп арқамды алды да дейді, байлап-байлап жіппен бүйтіп шығын. Ана жақта рациямен айғайлап жатыр, төртінші адам қайда, төртінші адам қайда. Сөйтсе анау жаңағы режиссердің көмекшісі, болды болды кешігіп қалдың, шықпаңыз десе қолды бізді деп алып, ана жақта төртінші адам қайда деп жаңағы директорымыз айқайлап жатыр ғой рацияға. Оны естіп тұрып шығып кеткенсің ғой. Сөйтіп шығып жұмысты атқарып келдім. Бірінші дебютім солай болған. Ол өнерге әрі ерте, әрі өте кеш келген адам. Мүмкін сол кешігіп жеткені де жақсы болған шығар. 24 жыл іште тұншыққан өнер, манежге деген махаббат кемерінен асып тасып жатқандай. Оның жасындағылар зейнетке кетеді. Ал ол циркті сағынған сағым жылдарының есесін енді қайтарғысы келгендей жанталас күйде. Цирк әртістерінде мынандай ұғым бар. Его величество манеж деген. Біз дегенің бұл манежді сондай қастерлеп құрметтейміз цирк әртістері. Өйткені бұл жерге келген кезде әлемді ұмытып кетеміз ғой, әлемді. Сахна емдейді, сахна ауыртады. Өнер адам үшін ең ауыр дүние сахнадан алыстау. Біздің кейіпкер мұның бәрін басынан өткізді. Мен 10 жасымнан 17 жасыма дейін Сарыағаш ауданы Капланбек елді мекенінде мәдениет үйі
сол мәдениет үйінде сахналық цирк студиясы болатын тұғын. Сол цирк студиясында жаңа ұстаздарым ерлі зайыпты Соловьевтар, Сергей, Людмила Соловьевтар болатын тұғын. 50 шақты қыз келдік, соның ішінен мен бір өзім, қазақ қыздарынан бір өзім қалдым. Бәрі іріктеліп, бір ай, екі ай, бір жыл іріктеліп сахнаға шығатын болып, мен ғана қалдым. 4 сағат үздіксіз жаттығу, 1 минут демалмаймыз. Демалысымыз шпагатта отырып демал. А, шаршадың ба? Шпагатқа отырып демала ғой дейді. Облыстық, республикалық жарыстардан қалмайтын, тіпті Москваға да барып, өнер көрсеткен күндері есінде. Өмір деген, өзің талпынсаң, бәрін бере салатын, мейірімді қариядай көрінетін жанат үшін. Менің ең үлкен байқауым барған фестивалім, ол 87 жылы өткен бүкіл одақтық екінші цирк фестивалі Мәскеу қаласында 87 жылы өтті. Маған сондай сол 15 жасымда сондай бір бақ беріп, мен бір манежде цирктің аңыз адамы Никулинмен жаңа бір манежде жұмыс жасау бағы бұйырды маған. Ол кезде ол кісі уже ақсақалды жаңағы шал болатын, келеді біздерге деген манежде тұрып, біздерге деген насихаттарын айтады, тілектерін айтады. Жанаттың бұл жерде де бағы жанды. Түр тұлғасы да, дене бітімі де, ептілігі мен батылдығы да цирк артистерінің талаптарына сай келе қалды. Бірақ қаршадай қызды алыс қалаға жіберуге анасы қарсы болды. Қыз баласы әйел заты болады, ол бала табу керек, ол отбасы ошақ қасында болу керек. Сондықтан ал гастролік сапарларымен жүріп отбасы болмайды ғой. Біздің қазаққа тән нәрсе емес ол деп жібермеді, мен қоштастым. Жүрегі қанжыласа да тәрбиенің аты тәрбие. Анасының ақылы мен мұғалімдікті таңдады. Ары қарайғы 24 жылы зыр етіп өте шыққан сияқты. 90-ның тоқырауында балабақшадағы тәрбиешілігін, мектептегі мұғалімдігін тастап саудаға шықты. Сауда болғанда да құрылыс материалдарын сататын қара базар. Базар деген иірім сияқты екен. Бір түсіп кетсең, шығуың оңай емес. Ол уақытта цирк түгілі үлкен өнер ордалары қалт-құлт етіп әрең тұрған шағы. Қарны аш халықтан ненің мәдениетін сұрайсың? Тұрмысқа шыққан кейін қалды оның бәрі. Іште арман ғой, ол арман телевизорден көргенде. Шымкентте жаңа цирк Шапито, жылжымалы цирк дейміз ғой. Сол жылжымалы цирктер келеді. Сонда барам ғой, манеждің иісін сезінемін, көремін. Ол арман, мен де осылай бір сахнада жүрдім ғой деген сияқты арман болмады емес, болды. Анда-санда үйде жаңағы асханада жүргенде, ас үйде жүресің ғой, ас үйде жүргенде картошканы жонглировать етіп лақтырып қоям. Алма бір дүниелер жуып жатсам, соны жуып-жуып, анда-санда лақтырып-лақтырып қоямын. Өнер деген вообще қалды жайына, шыны керек. Сахна туралы мүлдем ұмытқан еді. Күдер үзілді, үміт те жоғалды. Бірақ бірде сонда мен өнерден алыстаған соншалықты 11-ші жылы цирктің ашылғанын, ол жерде үлкен бағдарлама болғанын ашылу салтанатында. 2012 жылдың жаңа маусым айында балалар күніне, балаларды қорғау күніне де үлкен бағдарлама болған. Сол нәрселердің бәрінен алыстап кеткен ғой, естімеген ғой. Соншалықты ақпараттан, өнер жайлы ақпараттан алыстап мүлдем естімеген. Барды, бірақ енді ашылып жатқан циркке нөмір қоятын дайын әртістер керек еді. Бір-екі ай тегін жүріп жұмыс істеді. Бірақ жалақысыз жүру деген балалы шағалы адамға қол емес екен деп, тағы да циркпен қоштасуға мәжбүр болды. Алайда бала күннен терісінген манеждің атмосферасы оған маза бермеді. Енді ана манежде жұмыс жасап, жаттығып 2 аптадай. Ол енді күн-түн ұйықтатпайды ғой ол нәрсе. Сосын жатсам да тұрсам да соны ойлаймын. Арасында үйде жаңағыдай растяжкаларын жасап қойым. Сөйтіп жүріп, бір жылдан кейін тағы да мен жаңағы жұмыспен қамту орталығына келдім. Сол жерде жаңағы жарнама көрдім қайтадан. Цирк әртістерінің ассистенті керек деген. Ассистент болсам да сол манежде жүрінші деп, мен жаңағы объявлениемен циркке келдім. 2013 жыл болатын. Бұл жолы нық сеніммен келді. Дайындалам, шәкірт тәрбиелейм деді. Цирк басшылығы да Жанат Қалметоваға керегін алып берді. Оның 20
4 жылдан кейін жаңа моноциклға міну деген ол мен үшін. Әкелген кезде ол кезде сезімді айта алмаймын. Әкелді, жолдасын келіп, құрастырып берді, оны циркке келіп. Үш моноцикл қалдырған біреу емес, үшеу. Сонда үшеуді не істейсің десе мен айтам, екі ұлым мінеді деймін ғой. Түнімен ұйықтамадым, бірақ келдім, қалай болады екен, алдырып алып, оны мінемай жатырсам, өйткені ол дегенің қиын, тепе-теңдікті ұстау деген қиын дөңгелектің үстінде. Келдім, міндім, манежді бір айналдым ғой, тоқтамай. Сен кейін ұлық дедім, мынандай бір әдемі циркте сөз бар, мастерство не пропьешь деген. Көрсет өнеріңді деді. Менің кейіпкерлерімнің арасында осалы жоқ, болған да емес. Жанат дәл осы жолы жұлдызым Жанат деді. Бағдарламаға көбісі қосқысы келмеді. 40 жаста цирк әртістері пенсияға шығады тоже. Жаңа уәж айтқан ғой директорге. Егер бұрыннан жаңағы жаттығып келе жатса, онда шыға береді, 50-ге де 60-қа да дейін шыға береді. Ал бұл кісіде 24 жыл перерыв бар. Бұл кісі шыға алмайды. Мен енді намысқа тырыстым, бір жылап аламын да, жұмысымды жасайын, репетицияны жасайын. Өзім жетіп жүріп файер шоуға шықтым. Жаңағы біз айтқан отты шоу осы еді. Аз уақыт ішінде Жанат өзін дәлелдеді. Аз уақыт ішінде шәкірт тәрбиелеп те үлгірді. Жан жаққа гастрольге шығады, атақпен, даңқпен, марапатпен келеді. Ішімнен сілкінің абыройын көтеріп, көктігін желбіретіп келеді. Еңбегі бағаланып жатады. Кейде бағаланбай қалған кезде қыз баласы ол ішкені. Емоцияға беріп жаңағы жылап алатыны бар. Болашағы алда. Содан бері Жанат Қалметованың дамыл тапқан кезі болмапты. Киімін арқалап, шақырған жерден қалмай, үкідей ұшып жетеді. Біз оның әр қадамына, әр нөміріне куә болдық. Ал, кеттік. Отты номер көрерменге жол тартты. Шынымды айтсақ, жаңа ғана біз үлкен сұхбат жазып біттік. Одан кейін ол кісі жүгіріп барып, циркке барып, заттарын алды, киімдерін алды. Сөйтіп осы жерге келіп, міне қазір көрермен алдында шаршағанын білдіртпей, өнерін көрсетіп жатыр. Нағыз әртіске тән қасиет осы болса керек. Жасайтын дүниені ұршықша ерді, қандай қауіп қатерге толы нөмір болды. Өйткені кезген уақытта от деген лап етіп тиіп кетуі мүмкін ғой, міне әлі де құсып жатыр, өшпепті. Мен ойлағам ғой, бір әртістің қасында бір 5-6 ассистент жүреді, біреу киімін дайындайды, біреу нөмірін дайындайды, біреу музыкасын қояды деп. Жоқ, олай емес екен. Бәрін жүгіріп-жүгіріп өзі жасайды. Сол жаңағы 24 жыл үзілістің қазір есесін қайтар жұртқан сияқты. Оған да әдемі кейін. Қалай, кейімді неше секунд таустырып үлгіріп, үйренгенсіз. Жылдамдық, ұшқырлық, цирк әртісіне керек қасиеттер көп екен. Жалпы мен айтарым, біздің қазақ циркінің бір әдемі бір бой тұмары қазір. Жүрек түсім жүрек бар, өжеттілік бәрі бар. Әдемілік бәрі бар. Ол қыздарының барлығын әбден циркке баулыған. Ал енді ол кісінің қолындағы ең бір адам таңғаларлық сүйсінетін үлкен бір байлығымыз дейміз, игілігіміз. Ол қызымыз біздің үш арыстанмен клеткенің ішінде жалғыз өзі әдемі киінген сондай қазақты сұлу қызы. Ешқандай былайша айтқанда қорықпайды. Жалғыз өзі клеткаға кіреді, үш бірдей жыртқыш аңмен сөйлеседі. Сөйлесе, қалай тілін табады.
Жанатты жанат еткен батылдығы. Бағдарлама басында айттық қой, оның екі аты бар деп. Екіншісі Арыстандар патшайымы. 2017 жылы циркке екі кішкентай, екі айлық абадандар келді. Сол абадандарды үйрететін бізде маман болған жоқ. Кені ол абадандарды Өзбекстаннан келген аң үйретушіге арнап алған тұғын. Ол кісі жаңа семья жағдайменен өз еліне қайтты Өзбекстанға, сондықтан оны жануарлар қараусыз қалды. Өйткені ол кез келген адамға бере бермейді ғой жаңа жыртқыш аңды. Өйткені оның өсетіні бар. Өскеннен кейін онымен жұмыс істеу қиын. Бірақ мен табандылығым сол тұрып алдым. Біз аяқтардық, бірінші қарсы болдық. Сен қыз баласысың, саған болмайды, бұл жыртқыш, жыртқыштың аты жыртқыш деп. Жоқ, қоймады. Настай бетеп тұрып алды. Күшік көзінен сипалап осы қасына алып жүрді, қақты бақты, кәдімгі адамға қалай тамағдайында, солай тамағын дайындап береді. Сөйтіп жүріп олар да әбден бауыр басты жанатқа. Клетке кірген кезде қорқатынбыз, соны алып шығатын ғой. Жанат Қалметова қазақ қыздарының ішінден алғашқы болып жыртқыштарды қолға үйретіп, манежге шығарды. Батылдықтан гөрі мейірім дер едім бұл құбылысты. Кәдімгі ана мен баланың арасындағы махаббат. Бастысы ол маған деген сенім арту керек. Адамдарға деген сенім арту керек ол жануардың. Адамдардан ешқандай қауіп төнбейтін соны сезу керек. Сол бастапқыда жаңа мақсат ол жүзеге асты. Сосын мен видеоларды басшыларға жібердім. Олар көріп, бірауыздан естіп, я, сізге берейік Жанат, осы арыстандарды алыңыз қолға деді. Сөйтіп алғашқы олардың сахнаға шығуы Шымкент цирк мекемесі экспо көрмесінде бағдарлама алып бардық. Сол бағдарламаға менің қызым кішкентай Томирис ханшайым рөлін сомдап, сол кішкене жаңа абадандармен өнер көрсетті. Қазір Шымкенттің зообақ хайуанаттар бағындамыз. Осы жерде бір ақпарат айта кетейік. Жалпы 2020 жылдан бастап әлемнің біраз елі, яғни 50-ге жуық мемлекет циркте жануарлардың, жыртқыштардың, соның ішінде өнер көрсетуіне мүлдем тыйым салды. Сондай заңның бірін Қазақстанда бірінші болып Шымкент қабылдап жіберді. Жанат апай кеше ғана гастрольден келді. Бірден хабарласты. Мен арыстандарым сағынып тұрмын, барып сыртынан бір көріп кеткім келеді деп. Бірақ енді ол кезде біз айттық, бармай тұра тұрыңызшы, біз сізбен бірге бірінші рет барып көрейікші, енді сағынышыңызды көрейік деп. Шаламай тұра тұрыңыз, әлі жеткен жоқ. Міне ғой арыстандарыңыз. Міне-міне апайдың балаларындай болып кеткен арыстандары. Симба! Лео! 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 Я тут, маленький, я тут. Махаббат бар деген келет, мына көрініске қарап. Хайуанның өзі мейірімден сайды. Жалы күдірейген, азулы, айбатты арыстандар Жанаттың даусын естіп, тордың арғы жағында аласұрып кетті. Жануарда мынандай нәрсе бар. Жануар сатқындық. Кез келген жануар сатқындық жасамайды. Қолынан тамақ жеді ма, сен мейірім көрді ма, ол ешқашан сатқындық жасамайды. Ол қаншалықты жыртқыш болса да. Біз мүмкін адал, шынайы, шартсыз махаббатты адамдар арасынан іздеп адасып жүрміз бе? Дәл осы сәтте мен есепсіз достыққа куә болдым. Арыстандардың әрекеті кейбір пенделерден артық көрінді. Сағынып күтіп жатқанын білем ғой. Сынекен келем. Оң қайдан білесіз? Өйткені мен алғашында жаңағы бұларды келіп сипалап жүрдім ғой. Сонда жаңа жата қалады, мына клетка, жаңа сетка бар ғой, клетка. Соған жатады, арқасын тосып. Соны мен сөйлеймін, арқамды сипалайын ба, жат онда десең, жата қалады. Сөйтіп сетканың арасынан бит-бит қолыммен сөйтіп жаңа сипалайын. Содан білем, келгенде елеңдеп тұрады, өздерінің атын естіген кезде елеңдеп тұрады.
Бұларда жаңа инстинкт, қорғау инстинкті. Менің жанында тұрған адам, ер адам тұр ғой менің. Ол жаңағы ұмтылып келатыр да камераға қарай. Сол инстинкт қой мені қорғамақшы да жанында тұрған адам. Сондай оларда қызғаныш, сондай қорғау. Өйткені мамасы ретінде көреді. Алайда адам мен арыстан арасын осы сәтте мөлдір шыны бөліп тұрды. Иесінің даусын естіп, сыртқа ұмтылғанымен мөлдір болса да берік шынадан Лео бер қарай өте алмады. Өте алмағанына ренжігендей жатып қалды. Симба! Нет, не там, я тут уже пришла, ты маленький. Маленький. Камера? Ты мой маленький, ты соскучился, Лео, Лео, ты мой маленький. Жет алмайте, ренжиіп тиістім. Мүмкін бұлар ер кісілерден қызғанады мені. Жанат Қалметованы әріптестері көп балалы ана дейді. Екі ұл, бір қызы бір төбе болса, үш арыстаны бір төбе. Арыстандарын баласындай мәпелейді, сүтіне дейін жылытып беретін. Үш арыстанмен өнер көрсеттім. Өсе келе жаңа 3 жасар, 4 жасар болған кезде еркек арыстандардың жалы шығады ғой. Жалы шығып, үлкен болып көрінген кезде, жаңа манежге шыққан кезде көрермен таңғалады, қалай манеждің ортасында, жыртқыштардың ортасында әйел заты деген нәрселер. Сол клеткаға кірердің алдында менде әрине қобалжу болады. Неге екенін білмеймін, кәдімгідей қатты қобалжым. Бір Аллаға сыйынып алып, шыны керек. Ал ол есіктен кіргеннен жаңа клетканың ішіне, ол менің өзімнің әлемім. Уже өзімді еркін сезінемін. Қанша нәрседен біз қағып кеттік. Неге запашнилер, неге басқалар бас тартқан жоқ? Әнекей бізде бас тартқан жоқ. Біздің үлкен коллегаларымыз, әріптестеріміз бар айтады. Жоқ, цирк табиғатынан әлгі аңдармен бірге болу керек дейді. Аңдарға гуманный болу, олардың тілін таба алу. Жанат, мүмкін сен жағдай дұрыс жасамай шығарсың. Жоқ, Жанат, біздің жасылдар қоғамы деген бар. Жануарлар әлем қорғаушылардың. Соның мүшесі, оның жағдай өзінің қағидалары бар. Ұстайтын жағдай ережелері бәріне адал ол кісі. Бәріміз де сағынып жүрміз. Арыстандар біздің бір ұжымның, үйіміздің бір мүшесі сияқты. Танюша, ой, ты маленькая. Тано! Кез келген жануардың ұрғашысы трюктарды жақсы орындайды. Тез жаттығыға тез көнеді кез келген. Мына екеуі, екі баласы. Қайсы баласы? Мен өсіп қалған. Балалар бар екен. Иә, балалар бар, бір жасар. 24-інде, мамыр айының 24-інде дүниеге келген. Сонда бәрі әзілдеп, немерелеріңіз келді ғой. Немерелеріңіз деп. Немерелерімді келіп, бір жарым айда. Жоқ, келіп қарадым ғой, бір жарым ай. Жалын тарап, арқаларын сипақсы келеді. Арыстандарда сағынады. Бірақ Жанат келген сайын, аңдар күйзеліске түсет деген желеумен қазір зообақ басшылығы оны көп жолатпауға тырысады. Тым болмаса, түрлерін көріп, сағынышын мауқын басады. Олардың әрбір жанының ауырғаны менің жаныма бататындығын, сондықтан мен жыладым, шырылдадым, бірақ ешқандай қолымнан шара келмеді. Өйткені ол деген, ол еңбекті айтып жеткізімайын мен тілмен оны көру керек. Арыстандары туралы әңгімелегенде дәл бір балаларының қылығын айтқандай күйге түседі екен. Сағаттап сөйлеуге бар, жылап талады. Алып қала алмадым деп өзін кінәлі де сезінеді. Қазіргі жұбанышы мына сүйкімді күшіктер. Арыстанның қасында ойыншықтай боп қалады. Бірақ мінездері бар. Оларды әтірлеп, иіссумен жуып, жүнін тарап, тіпті дәрумендеріне дейін беріп жатқанын көріп, кейіпкерімнің кең жүрегіне, шексіз мейіріміне тағы таң қалдым. Бірақ ол балаларына қатал, қатаң талап қояды. Үш баласы да өз жолын қуды. Ұлдарының бірі кезінде өз армандап, жете алмаған жерде жұмыс істеп жүр. Негізі цирте династия дейтін зат бар ғой. Ол жақта семьясымен тоже отбасымен жүргендер өте көп. Цирте ұзақ уақыт бойы 20 жыл, 30 жыл
осы циркке бүкіл өмірді арнаған адамдар көп ол жақта да. Аңдармен айналысатын да. Негізінен көбінен циркте қазір сол айтуға да болады. Кроме акробатов, акробат секіруге арналған сондайлардан басқа көп әртістер, дрессировщиктер, көбінен жас үлкен адамдар, 40-тан асқан. Да, мен үлкен нем атағым королева львиц. Арыстандар патшайымы деген титул алғанмын. Сосын арыстандар патшайымы деп цирктің 5 жылдығына мен осы өзіміздің цирктің логотипі тұғын осы титулды алдым. Бұл 2016 жылы. Сондай. Мынау Перизаттың шабыт несі келген. Ең ыстық сыйлық мен үшін мынау пілдер. Бізде директорымыз Сәбит Абдыхалықов тұғын. Жоғарылап Алматыға театрға директор болып кетіп бара жатқан кезде осы сыйлықты табыстады. Жәке, перзенттеріңізбен жүрсіз ғой, осы циркте өсіп өркендеңізші деп осы сыйлықты табыстаған болатынмын. Мені өйткені жаңағы анасы, сосын артында балалары соны ырымдап беріп кеткен тұғын. Шүкір, перзенттер маман сау, бәрі бір-бір жаңағы өнердің, бір-бір жанрының иесі, даже бірнеше жанрды меңгерді. Үлкен ұлым семафор номерімен, мачта номерімен, ат құлағында ойнайды. Сондай өнерлі жігіт. Екінші ұлым Ресейдің Никулин циркінде Гия Эрадзе-ның үлкен 5 континентов деген бағдарламасында 2 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Белді әртісі. Кіші қызымда өте арманы биік, қазақтың атын шетелге, Европаға жеткізсем, паш етсем деген. Әуе гимнастикасының жаңағы шыңына жетсем, жақсы номер жасап шығарсам деген армандары бар, өзінің алдында жоспарлары бар. Мен жетпеген биікке балаларым жетсе дейді. Армандарының арасында арыстандары да жүреді. Әрине бақтым. Себебі дені сау, 12 мүшесі бүтін, ақыл, ойы, парасаты өсіп өрбілген ұл қыздарым бар. Үшеуі де менің жолымды қолды. Өзімнің де өнерімді, арманымды жүзеге асырдым. 40 жаста болса да, қазір жасым 50-де, 50-ден асып барам. Биыл Құдай қалса 51-ге толғам. Ал бірақ неше жасқа дейін манежге қызмет етем, манежге шығам деген нәрсені әлі ойламаппын. Мынау уақытта мен тоқтайын ғой деген нәрсені әлі ойлаған жоқпын, өйткені әлі де шабытым бар. Цирк әртісі болу қауіп пен қатер, қорқыныш пен қуаныш. Цирк әртісі болу үшін баладай тазалық, еркектей мықтылық, әйелдей айлалы болу керек. Олар мүлде басқа жандар. Олар ешкіммен жарыспайды. Манежде өзі ғана, басты қарсыласы да, бәсекелесі де тек өзі. Менде олар сезінетін ғажап сәттің аздаған секундтарын сезінгім келді. Цирк әртістерінің қаншалықты жүктемесі бар, көрейік. Өйткені сырт қарағанда жай ғана ұшып жүрген сияқты, жай ғана оп-оңай істейді. Шын мәнінде бұл кәдімгі қара тер, қызыл еңбек, ал кеттік көрейік. Жүгірем е бірінші. Қазіргі биохакерлер бақыт гормондары жайлы көп айтады. Эндорфин, дофамин, серотонин, окситоцин. Және мен адреналинді де қостым. Көкке көтерілгенде менің де барлық бақыт гормондарым қуана қол соқты. Сол кезде түсіндім. Әртістердің еш қашан қартаймайтынын, көңілдері сәбидей пәк болатынын, қанша жасқа келсе де баладай арманшыл болатынын. Иә,
олар бөлек әлемнің адамдары. Маниш ол жастықтың символы, энергияның, күш-қуаттың символы ғой. Енді уақыт келе, манижді жастарға береміз ғой. Қазірге әлі манижді беретін ойым жоқ әлі.